Татарстан Яңғасыр каналында Тояуны нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз? Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ашада жеткере аласыз. Қызылға басып келешме өгізіні, яшілге басып келеш өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Тілі сақлап қалуда, хәм популярлаштыруде дәулетнің ролін көп сөйлешебіз. Ғойләнің ролін де көп сөйлештік. Хәм бүгін біз иғтибарыбызны эстрадаға юнәлтерге болдық. Нарифат абай, сіздің фикіріңізше, артистларның ролі бүгінгі күнде нендей дәрежеде міне қойырға бола? Әлбәтте, бұл 100 тапқыр қабатланған фикір енді. Мәселен, татар тілін, татар милләтін сақлап қалуда татар жерінің ролі бик зор. Біз электен айтабыз, ең ауыр елдарда да татар халқын ислам дині һәм татар жері сақлап қалды дейді. Бұл мәселенің бір яғы. Екінші яғы бүгінгі күнде татар тіліне татар жершілардың, бигрәк тә яш татар жершілардың мөнәсәбәте. Бүгінгі күнде иң зур проблемалардың берсе безнең бүгенге татар жершілары татар телен белми. Хәм бик күп проблемалар шуннан килеп чыгына инде. Менә монда әйтеп китергә кирәктер, жырларга гына кайтып калмый без әлбәттә. Монда артистның сәхнәдә үз-үзен тотышы, сәхнә ортында тотышы, әйтик виртуаль дөньяда үз-үзен тотышы. Менә электә Рифат Ахмадович әйтеп китте бит, өлеше зур дип әйтә бит, җаваплылык зур булса, хәзер ул тагы да зуррак. Чөнки жыршы кеше инде сәхнәдә генә түгел, телевидениедә, экраннардан гына түгел, ә инде социаль челтәрләрдән дә аны карап баралар әйбит. Хәзер бүгенге көндә бөтен әйбер ашык. Артист кеше дә үзенең иҗатын социаль челтәрдә шагылдырып бара. Ә монда инде без күрәбез күп кенә җырчыларның, мәсәлән, Instagram, шул ук ВКонтакте челтәреме, яисә инде Facebook, башкалар татарча язмавы. Яисә татарча язган очракта да татарча хәрефләр кулланмый язуы. Бу инде шулай ук тиге уйланырга нидер бир жирлек, әй бит. Ул менә шуны пропагандаларга кирәк бүгенге көндә. Минем танышлар арасында да бар, хәтта җырчылар гына дип әйтмим, баш мөхәррирләр арасында да, журналларның, газеталарның баш мөхәррирләре арасында да бар иде Instagram битендә татарча язып, татар хәрефләре кулланмыш язучылар. Хаталар җибәрү, шулаймы? Хаталар җибәрү. Салават, нәсе фикереңчә, җырчыларга артык күп җаваплылык куймыйлар мәсләренә, аларның җилкәләренә. Менә матур җырласыннар да, эчтәлеге дә булсын, әле виртуаль дөньяда да менә әле яхшы язсыннар да. Ну миңа калса инде Инстаграмда мы койда болса да инде нинди тилдә язасың килә, шул тилдә язасың, монда бит без җырга, җырга бәйле бит инде, әйбәт. Без җырлаганда татарча җырлыйбыз. Инде үз фикереңне нинди тилдә җиткерәсең килә, шул тилдә җиткергә мөмкин. Һәм инде Рифат абый әйтмешли, монда безнең яш җырчылар барлыкка килде дә, менә ниндидер зур проблема, тиге кемдер татарча, хәтта кемдер татарча белми, а татарча җырлый. Бунда мин проблема, гилдә проблеманы күрмим. Жырласыннар, татарча жырласыннар. Жырласыннар, әмма ләкин татарча сөйли белмәгән очракта сөйләнмәсеннәр сәхнәдән. Чөнки бит безнең бит бүгенге көндә, гафу итегез, бик күп җырчылар җырлагына караганда күбрәк сөйли. Йә ул җырласын гына, инде матур итеп сөйли, инде сөйләсә матур итеп сөйләсен. Әгәр дә телне белмичә җырласа, монда проблема юкмы, Роберт абый? Бар, бар. Сизелә ул. Телне беләме юкмы, ул бер җөмлә әйтүдән бөтенесе дә аңлашыла. Ә болай менә яшьләргә мин игътибар итәм, Инстаграмга да керем, карыйм. Салават белән һич кенә дә килешмим, чөнки ничек инде татарча фикерләп, татарча җырлап, Инстаграмга күчкәч кенә урысча яза башлыйсың. Алай булмый, алай булмый. Менә мин яшьләр турында әйтмәкче булам. Татар телен белмиләр. Алар татарча укымаганнар. Укысалар да икелеге эшлеге укыганнар. Кемнәр укыткандыр, мин аларны белмим. Менә сәнгать университетында укыталар. Тел турында фәннәр бар микән анда? Юк. Тилнең тәмен белә торган, әйтик, шигырьнең, җырның төп материалы сүз. Гомма, сүздән башка бер нәрсә дә була алмый. Менә мин җырчыларның, өлкәннәрнең дә, яшьләрнең дә интервьюларын караштырып барам. Иң беренче сүзләре акыллы кыяфәт чыгарып, мин иң элек шигыргә, сүзләргә игътибар итәм. Аның мәгънәсенә дип башлыйлар. Аннары мәгънәсе сүзләр китә. Чөнки телне алар белмиләр. Белмәгәч, җырлар да шул чамагына килеп чыга. Кызганычка каршы. Бу бик җитди мәсьәлә, бүген күтәрелгән мәсьәлә, без бөтенләй вакытка кирип барабыз кебек. Әмма ләкин әйтәсем килә, җыр сәнгате, моң сәнгате безнең тарихта язылган, ил яшәү моң белән дигән сүз бик тирән эчтәлекле.
Һәм мин Марсел Галиевның язганын бик күңелле саклыйм. Татарның тарихы сүз беләнгә караганда мың белән язылган дигән сүзеннән чыгып әйтәсем килә. Кишкенәдән мин Тайкал кузбасында тәгәрәп үстек, шунда әниләрнең зыр җигеп тимиләр күреп эшләрен үстек. Һәм бүгенге көндә бүгенге шушындай ижмак кебек җир шарында күктә кешеләрнең ниләр җырлауларын. Ярлау салаватны беләм мин. Салават менән җырчы буларак әләрне кабул итмим мин аны. Ну, артист буларак әйбәт син, салават. Чөнки син күрсәтәсең теге клиплар фәләннәр белән. Икенче нәрсә, минем карашымча, сәхнәгә чыга шәхес җырчы. Мин менә салаватның концертларына да игътибар итәм. Кайсы салаватның популяр, үзенең моңы бар аның. Аны кабатлаучылар шүпкә калалар. Салават ошой барны мыскалаган кебек килеп чыга. Салават үзе гениальный башкара, һәм аның концертына татарча белмәгән яшьләр дә алар да киләләр. Менә эш нәрсәдә. Шундый кызык сүз әйтә. Сүзгә генә каршы киләм мин булагай. Моңга сүзгә караганда моң саклап калган дип юк. Бары бер сүз. Менә ни өчен бүгенге көндә без тел проблемасын күтәрәбез. Әле тел беткәч тә моңрак булыр ул. Эстрада бездә тел беткәннән соң да дәвам итәр. Ләкин ул инде татар халкының теле дә моңа да булмас. Дускаем, монда моң дигән сүз ул аерма түгел. Монда безнең моң юк мәсәлән. Безнең татар эстрадабыз кашан барлыкка килде соң ул? Туктап тора, бер генә секунд туктап тора. Без Роберт белән сөйләшәбез. Ул 90-нчы елларда барлыкка килгән. Дускаем, бу сүздә мин теге моң дигән сүздә телдән башка мөмкин түгел әйтәм. Без сезне аңладык, сезне аңладык. Мин мәсәлән шигырьләр язам, минем кайбер шигырьләремә көй дә кирәкме? Ул үзенең моңы белән туа, әйе, үзе җыр булып туа ул. Сез беләсезме, кайбер шигырьләрне кабул итергә бик авыр, теге мәгънәсе бик авыр, шуңа күрә теге җайлырак сүз кертеп җибәрсәң, кеше бит радионы тыңлый, ул рәхәтләнеп, менә радионы куя да, ул ул җырларны сайламый, яисә контакта, интернетта, аның бар плейлист, ул аны рәхәтләнеп тыңлый, һәм инде нинди җыр ошый икән, ул аны кабаттан җырларга мөмкин. Миңа калса, татар эстрадасы безнең шул бер 90-нчы еллардан гына башланып китте. Чөнки 90-нчы елларга кадәр менә безнең филармонияда эшләүче менә бу артистлар, алар бит үзенең концерт программасын согласовать итеп, печатьләр куеп, концертларга чыкканнар. Шулай бит инде? Юк. Шулаймы, согласовывали? Алар бит сиңа бер сорау бирәсем килде. Менә сез татар җырчылары, татарча җырлыйсыз сәхнәдә. Сәхнә артында үзара нинди телдә аралашасыз? Татарчамы, русчамы? Татарча да сөйләшәләр, урысча да сөйләшәләр. Без бит төрле тусовкаларда йөрибез. Юк шул, юк шул. Менә белеп әйтәм. Менә без татар җырчылары, яшь татар җырчылары сәхнәгә чыгып җырлыйлар. Сәхнәгә чыгарда да үзара русча. Рифат абый, без сезне бер тапкыр да үзебезнең артистлар арасында күргән юк. Ялар, мин күргән тапкыр да. Рифат абый, менә монда бик кызыклы фикер яңгырады, әйме? Мин кыла абый әйтә, син бит энекәш җырчы түгел, син яхшы артист иде. Менә әгәр дә күп кешеләр бик популяр җырчылар да бүгенге көндә, мин бит җырчы түгел, мин җырлаучы гына дип стадионнар җыеп йөриләр, әйме? Шулай бит. Һәм бу җаваплылыкны киметәме? Менә телне саклауда, үстерүдә, әгәр дә ул яшьләр арасында бүгенге көндә шул дәрәҗәдә популяр икән, мин җырчы түгел дип ул үзеннән киметергә мөмкинме? Татар җыр сәнгате. Кызлар, туктале, салават. Татар җыр сәнгате ул бит фикер бирү. Мәсәлән, кемдер шигырь сөйли икән, кемдер оратор чыгып сөйли икән, аның артында биеп йөрүче юк. Башка нәрсә? Мин әйтәм, спорт бар, сәнгать бар. И кайсы югарырак дисәң, барыбер сәнгать югары. Ни өчен дисәгез, мин сезгә ачык иттереп әйтәм. Сез спорт бәйрәмнәре булганда, сәнгать алар янында сәнгатьне күрсәтә, әйтеп күрсәтә. Ә без бит бер вакытта да сәнгатьтә спорт уеннарын кабат күрсәтми, сәнгатьтән башка дигән кебек. Бу очракта әйт, кабат-кабат әйтәсем килә. Безнең тәрбияви татар моң сәнгате, җыр сәнгате бөтен дөньяга үрнәк булырга мөмкинлеге бар. Евровидение булсын, Турвидение булсын, хәйерне кабат. Мин ризалашам, ризалашам. Ни өчен? Чөнки татар җыры аша, татар менә шу шигырьләр аша син эмоцияны җиткерәсең, тамашчыга эмоцияны җиткерәсең. Һәм сез әйтеп киттегез, менә мин профессиональ җырчы түгел, мин дә профессиональ җырчы түгел, мин педагог белән управленец, но мин бу өлкәдә эшлим. Ләкин син эмоцияны җиткерәсең. Һәм менә шу профессионал булмаган кайбер җырчылар, алар тулы-тулы заллар һәм стадионнар җыялар. А кайбер консерваторияда укыган югары белемле җырчылар, алар җыя алмый сәхнәне. Ни өчен? Мин бай бер мин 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 бу менә монда кызыклы кызыклы момент бар яки. Бу турында иң элек сәхнәдә эстрада мол, классик музыка мәйле башка
чаралар ма сөз яңғырарға тиеш. Татар сөзі яңғырарға тиеш. Ол грамотлы болырға тиеш. Дұрыс болырға тиеш. Дикси батыр болырға тиеш. Тауышыңның ахана болырға тиеш. Һәр бер сөз тыңлаушының, тамашасының көңіліне барып жетерге тиеш. Менә Айрат Арслановлар жағынан. Китап язушылар, кино түшірушілер, жыр язушылар. Күнгі неше топқыр китап шығаралар? Неше китап шығаралар бір күнгі? Бір ойға может бір китап шығаралар. Хәр күні бір неше жыр барлыққа келе. Неше кино түшірелер? Тотар киносы. Тотар киносы юг. Хәтті ол болса да... Құрметлі жемаат, біз ирак кетебіз. Жауаплықтан ирак кетебіз. Тілге қойтек. Тотар киносы болса да... Бүгі күнде тіл проблемасы бит актуаль шынанда. Рифат абай. Мұнда бит біз кинотеатрдан қана қорайсың. Жыр оша, кіші, тотарша. Хәтті инстаграмда руше елса да, ол тотарша жырлы екен. Ол өзінің эмоциясын... Башқара ол, баш Рэп айтама айбет, рэп сілімі, ол эмоции оша жеттірейгі тұмашқа. Әрәдіп, әбі жауаплықны кеметемі, сен әгерді башқару шығына екен. Сіз айтасыз, мені татар жүрші, ол жүрші түгілі, башқару шығаның шығырын өзір жазмады, музыкын жазмады, ол шығырлар сөздерін берділер, оларын ұқи, әйімі, анар шығарта саны сәкіне артына, ол бір сөздерінде оңыламай. Білесің мінеге, шынки, сен білесің, көп жырлар болғанда, аларын жартысы мәғнәсіз. Емі, алар десе үшін язылған, оқша үшін язылған. Алар білінде, күші ел ете. Анда бір тілек та ең, әгдегіз татар тілінің күтөрек тұрында әбірлер. Қойбірлері болмас қадаға әбірлері. Сі бәхәсі бізді рекламадан сұң давам етір біз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояның нұқтасы тапшыру. Біз дәуам етебіз. Рекламаға кетір алдыннан мұна біз ісі шынды мұнда бәхәз барлыққа келдейме. Біз іштәлігі тұрында, жырлаушы, жыршылар тұрында сілеша башладық, әмі біз осылдан ерақлаша біз ұслар. Бізнің бүгінгі күнде тіл проблемысы бік кескін рәуіште қолқып шықты. Хәм біз мұнда хәр кіші өзі ұяғына нәрсе ішлерге әм кеймін тұрында сілеша біз. Хәм эстрададан біз нәрсе күті алабыз. Оларда сіңдей дәрежеде жауаплық бар, Рифат абай. Біз күтәбіз татар жүршіларының татар тіліне зұр құрымет білен құрауынан. Чүнкі бүйік Рәшид Вахапов еткен заманында. Жүрші тамашашы артынан барырға тиеш түгіл. Тамашашы жүрші артынан барырға тиеш дейп. Ол жүршіға біздің қолқымыз мүкіббен кетіп қорай. Оланнан үрне қала. Жүршінің мүнет тілге мүнесебәті нендей? Тамашашыда шулай керек деп ойлай. Мәселен, бүгін күнде қорағыз, бір күнде бір концерт бара, язылған экранда жырның есімі. Сынғы мехебет. Нешік шылай мүмкін мұны шығарыға ебет. Тамаша шебет ойлы, сәхнеден яңғыры шынды ебір бара. Құтсайықларды қойтарыға керек. Идеал деп қабуыт әбет оланы. Шылай мүмкін керек дейм. Кіші білмейін әсет, нешік ұжырлығын білмейін. Бұл жазған язмаған өзіктілге мүнәсебәт тұрында бара. Рифат абай, Рәдіп, сен айтасың, ол жетішмегесің, жет Шығы татарша, бұтын инстаграмыр бөрін татарша айбалға тиеш. Шынки ол қазіргі ұлтта бірінде бір шығы татар кіші сәйімі. Бізді татар тілі қоя қалған қазанды ол сәхнеде, хәм үйде, хәм интернетта. Демек, татар жүшісі оңа мәжбүрі терге керек, бәке контакты әзірге керек, штраф берге керек оңаға. Штраф берге, яздың ұрушша, ну әсі. Қойбірлері шыннан да өзінің жырларын, өзінің клипларын телевидениға, радиоға да береді, өзінің тігі жыршы деп хисті башылайын да ебет. Мен қолса жыршы ол кім концертлар білен ері. Әмін ұшушы концертларға барғанда сенің 5 кіші келемі, 10 кіші келемі, яйса тулы стадион кіші жиламы, шыннан сен көресің бетін нәтижесін. Рифат абай, сіз дату шулай оқ бизнесмен бетін. Бір жүршінің фикірін іштік. Мұнда Исия Бәдіргенова жүрші, жүрші түгіл, қам башқасы, бүтін мүкім түгіл мұнда. Кімдір менде жүрші басалайдыр, кімдір ептір, ләкен мен әйтәсі келі. Енді 15 жыл бойына татарлар яшаған қар бір жерде дейірлік концерттар қойып бірейтірген кіші боларақ әйтәсім келі. Артистларына халық белгілей. Міне бірнеше білге жиылып отырып қына татар эстрадысын сөйләп отырудан бірнендей мәғіні де юқ.
тоталар имештерім, мене бұ жерші жерші, мене бұ жерші жерші түгіл. Алты білгіш ақылы болып кына, концертларға үрей тұрған іше мүнгілеген татар тамашашысы тілі болырға мүмкін түгіл. Мұнда джунглидағы кібі. Аның нашарлары өзінен өзі түшіп қала. Якшылары күшілері тұтынып қала, нешік болса да шында. Шының үшін біргіне әнерсе, артистларыны халық белгілей. Әлбәтті ашық қасыға үшілей тұрған артистларды. Мұнда нендейдіртегі танышылықлар бойынша предприятиялар аша күшіліп залға халық тұтырған артистлар тұрында сөз бармай. Ашық қасыға үшілей тұрған артистлар тұрында бара. Халық үзі. Мұнашыны бұдырыс... Мәселеде ол нәрсе керте қоймақшы бола профессионалларының жауаплы кішілерінің текшіріп құтыңлаушыларының бәйе беру мәселесіне керте қоймақшы бола. Тәрбие болырға тиіш. Нешік енді, мәселен, мен олар өзімнен фикірім әйтем, олар шул жыр білен шығыленген кіші. Бүтен кішілер де шулай. Анда ол фикірлеріні, әйтушілеріні орамнан алып кірмейлер. Ғалимдар болып, шул ұстанқат бойынша болар, олар бәйе берелер екен. Мен бол, сен шетке алып кетесін сөзіне. Тіл тұрында, сөз тұрында. Халқын енді жыры сөз деген сөз бұл түшіметтен. Мұна мен сізге бір мисал кетіремекті. Мұна эстраданы тәңкеттейбіз. Сөздер пүште 90%. Аны бүтіні бізді білебіз. Лекен аның үшін бір түркім кішілеріне біршіла. Мен халық шағиры, Рифат продюсер, сен жыршы, мұғалим, тағым бірінші кіші шылай біршіла. Әк қалған халық 99% біршілмей. Шынки... Оларға нәқ мұна шушында жар керек. Шынғы оларының башқа бұршылары көп. Әл бұршылудан бұршылы. Біз шынанда осылдан біраз ирағырақта кете, біз шынғы эстрады темыз ол хару ақытта шынғы темы еме, анда хару ақытаптан қит біленгіне де болмай бет. Мұна эстрадымызна шүк басты дерге ираталар, әмі шулай бұлына қарамасын, ол біздің эстрады, нешік бар, ғафу етігіз, ол біздің эстрады. Салаватын өрінәк етіп қойырайым. 7-8 ел үліккіне аның әлі сүйлем, мұна мәселен татаршы сүйлеме, айбет, ол өз үстінде шілегенін білен мен аның айбет тұрышып, концертлар алдыңнан репетициялар ясап, бұғын күнде ол рәхәтленіп татаршы сүйлеше. Менше оқышларға да бұрышын алдағынды еңілер. Тұрышылық керек. Трауторға тиеш нәрсе іштерге дейбә ебет. Татар жүршыларының татарша білмеуі ол бәлкі оларының ғайыбы түгілдір. Мұна Роберт Бұғалайшы бүгдіресі айтты. Оларының фажиғасы ебет. Олар, мұна шеттен келген егітлер қыздарға мен көбірек іштейім. Олар білмейдер тілді. Мен өзімізден егітлер тұрында да айтамын. Мәселен, Азат Абитов бірінші күнлерде интервьюға баруға қорқайды. Рифат абай, мен бармайым, мен олардың нәрсе еткенін аңламаймын деп. Бұл аның тегін ендейдер ғайыбы түгіл. Ол аның ғайыбы түгіл, шынки ол татарша оқымаған. Қағаз, татар тілгенеріш үш ай керек. Бек татайды тұрышырға, үш ай. Демек, рус кішілері үш айдар енелерін. Біздің бек зұр проблема, бұлачақ татар жершіларын музыка оқиықларында татар тілін қам әдебиеттен мәжбүрі рәвіште керек оқытырға. Мәктептен башлар. Шынки, жершінің бір үш тіп құралы музыка ғына түгіл. Мұнда айтылды, тіл бит ұланың тіп құралы. Тілі алып бара. Әлбәтті, неше енді жерші өзінің тіп құралын білмейкен, неше ұланың бізден пайдалан алсын дей. Біздің айтайыр анда музыканың тілі ек дейм. Бар музыканың тілі ек. Ол сөз барыға тегіш, симфоник музыка тұрында барыға мүмкен. Міне әйтен бит, қабақлап әйтен, тіл ол. Жершінің тіп үш құралы. Тіліні, әдебиетіні білмейші, нешек жырларыны сайлау балырға. Шынке ақыр шықты жырны сайлаушы кіші ұлшушы артист бұл әхәм. Ұлшушы жырны тамашашыға жеткірі. Сәхнеде әйттім бетінде сөз яңғырарға дейш, шығыр яңғырарға дейш. Қызғанышқа қаршы сәхнеден шығыр кетті, әдеби сөз кетті. Мұна мен матур бір мисал айтмақшы болам. Айдар Ғалиев эстрадада неше ел, ол лирик. Аның концертлары лирик, шығырлар білен өріліп бара. Шығырлар, шол қатлы матур шығырлар ойлап таба. Жырларына тәңгәл келген, өзіне тәңгәл келген, тамашашы ақ етіп отыра. Шығырлар яңғырай. Бәлкі 20 ел эстрадан соң салават та шулай сайлай башылар. 13 күн ел қалған, 7 ел иранған енді қазір салават. Мұна, әдегізді шыршы мезгілде тағым бір фикір ештік. Анар, дауам етір біз.
біздің заманда болса, олар сәхнеде яқын жүртмесілер еді. 4 жыл сайын Мәскеуден зор команда келе тұрған енді Худсовет. Олар енді әнесінен жеміне қатылы біздің репертуарыны қорап, бізді жырлатып, бізге өзлерінің фатихаларын бере тұрғаннар еді. Ол вақытта енді қызмет қақыда енді тиіндер бінен қисапланадыр еді. Я 25 тенге, я 50 тенге арттырып кетелер еді біздің акалатының ставканы. Мына шында енді теге тауышсызырақ жыршыларға, теге сахнадан бик мотор көрінбеген жыршыларға енді теге сокращение деп енді айтылар енді. Олар илектен узмай. Илектен узмай тұрғандар еді. Міне шушы әңгімемізді фәнабышылауға айтып кетті. Ол ұқырға кіргеннен соң өзіне тағын бик көп байлық аштым. Шүнки кітапларын оқығаннан соң, тілінің асылына түшінгеннен соң, бұл кухня тілігіне түгілі, матур, әдеби тілге түшінгеннен соң жырлар да өзгере башлады деп айтты. Міне бізге шушының түрінде ойланыр ішінде Роберт абай нәрсе ішіне башларға керек. Біріншіден бүгін худсоветлар болдыра алмаймыз. Худсоветлар кері қайтмайсақ, сіз аңа үмітленмегіз. Һәр кім өзіне үмітленерге тиіш. Һәм тіл мәселесінде де. Һәр кім өзінің язмышын, өзінің талантын, өзінің ижатын өзі хәл итә. Әгәр шәхес булып формулашасы килсә әзерсенең, ул әлбәттә үз өсендә эшләячәк. Институт бирмәгәнне дә, мәктәп бирмәгәнне дә ул үз эшләргә тиеш. Чөнки һәр берсенең үзенең театры бар, һәр берсенең үзенең студиясы бар, бернинди дә цензура юк аңа, ул үзе хәл итә. Ләкин цензура бар, гафу итегез, акча цензурасы бар. Цензура, әйе, акча, ләкин мин шуны әйтмәкче булам, акчаны бер вакытта да җиңеп булмаячак. Акча белән генә җиңеп була акчаны. Шуңа күрә менә бу Рорта, мен сәмим эстраданы тыңламыйм, чөнки мен тыңларым юк. Мен 90-нчы елда үскәндә уйлагыйдым. Менә бу минем татар телем, менә минем бу музыкам. Нинди хәлгә калгансың, нинди бәхетсез кеше икән мин. Бар американнар алан шәп музыкалы, французлар бар, әмма мин ниндер менә изге вайстер кемен тыңларга мәҗбүр. Син музыкаль тәнкыйтьче, ә үзең бит хәзер сәхнәгә чыга башладың. Менә син хәзер нәрсә җиткергә телисең тамашачыларга? Мин уйлыйм, ну, бәлки шундый сүздә яңгырат кеш, бәлки инде грантлар системасы булырга тиеш, әмма, ну, сез акча дип торна әйтәсез. Беренче акчаны бәлки кешегә бер әйтә, ну, яки эфир бирмисең, яисә аны чыгына. Менә без сәхнә культурасына да килеп җиттек, барыбер ансыз булмый шулай бит, менә барыгызга да сорау. Артистларның сәнгать культурасын, гомумән сөйләм теленең дәрәҗәсен күтәрүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Мин әйттем бит инде. Телдеп башлаган идем, шулай бит телгә калган. Роберт дөрес әйтте. Нәкъ шушы мин аның белән нәрсә килешәм, җыр бит ул сүзнең йөрәкләргә үткәрелеге итеп әйтү формасы. Ягымлы итеп, моңлы итеп. Безнең бит әне мөнәҗәтләр бар, бәйтләр бар дигән кебек. Шуның кебек. Алар үрнәк. Халыкның күңеленә җитәрдәй синең менә бар шагыйр, әйме? Бар композитор. Шагыйр үнең йөрәгеннән чыккан хисен бирә. Композитор шуңа моң белән өсти. Әҗәр шәш шушы ике шәхеснең фикерен үзенекенә баетып, йөрәк үткәрергә тиеш. Менә шушы әйбергә карыйм мин. Тамашачы залга яисә телевизорны ачкас, радионы ачкас, жыр тыңлыйсы гына килмей аның, ул сүз тыңлыйсы килә. Фикер, фикер. Татар телендә әйтелгән фикерне һәм музыка, артист, композитор ярдәм иткән менә шушы сүз, ул тел дип атала. Әгәр менә бүген бетендә татар теле кылысында торган кебек, аның өчен һәрбербездә бурычлы. Әгәр инде шәхесләр икән менә җырчылар, композиторлар, шагыйрьләр, алар үзеннән үзе телне алгы планга чыгарырга тиешләр. Шул вакытта гына без. Таян утас дигәндә, әйдә бер-бердән генә башлыйбыз. Менә бүгенге җыелның. Әйе, әйе, минем дә әйтәм. Минем дә әйтәм. Менә кемнәр телевизорны карый, һәр беребезнең кисә телефоны бар. Телефонга куйыгыз татар шрифтлары, татар клавиатурасын. Ул апсторлара бар. Ул бар башка җирдә. Безнең барлык эстрада вәкилләре дә уйланыр дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнемен булыгыз. Come on.